Ал АКШ конгрессінде соғысқа қарсы шыққан топ шеру өткізді. Отырыста президент Байденнің кеңесшілері заң шығарушыларды Израильге миллиардтаған доллар беруді сұрап жатқан еді. Қолдарын қызыл түске бояған шерушілер қан төгісті тоқтатыңдар, Газаның балаларын қорғаңдар және геноцидті қолдауды тоқтатыңдар деп ұрандатқан. Олар мемлекеттік хатшы Энтони Блинкеннің сөзін бірнеше мәрте бөлді. Блинкен болса, Газа секторында оқ атуды тоқтату Хамастың қайта топталуына жол ашады деп мәлімдеді. Алайда гуманитарлық мақсатта үзіліс керек екенін де алға тартты.